Сәлем, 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 менің қымбатты достарым. Сіздермен қайта қауышқаныма өте қуаныштымын. Бүгін сіздермен керемет, ерекше, осы орам жапырақтың мезгілі болғандықтан, орам жапырақтан ерекше голубцы жасау рецептісімен бөліскім келіп отыр. Ол үшін рецепт өте қарапайым, бар жоғы үйіңізде осы орам жапырақ болса болғаны. Видеода көріп тұрғандарыңыздай өте балғын және сочны болып шығады. Ингредиенттерден бізге бар жоғы пияз, болгар бұрышы, сәбіз, бір түйір ғана чеснок, ас көктер өзінің қалауынша, бірақ болғаны дұрыс. Пиязды өте майдаламаймыз, бірақ барынша жұқалап, ұзыншақ етіп турап алыңыздар. Пияздарыңыз өте ұзын болатын болса, екіге бөлген дұрыс. Ал қысқа пияздардың ортасын бөлу шарт емес, бар жоғы жұқалап қана ұзыннан турап аламыз. Дәл осы видеода көріп тұрғандарыңыздай туралған салмалардың барлығын үлкенде ыдысқа салып аламыз. Үстінен бір дана, бір түйір чесногымызды, яғни сарымсақ пиязымызды майдалап турап аламыз. Түйірік түрінде ұнатпайтын кісілер және пресстен өткізіп алсаңыздар да болады. Болгар бұрышының мен түрі әдемі болып көрінсін деп екі түсінен алдым. Сіздерде жоқ болып жатса, бір түсі ғана жарай береді. Көгінен біреу, қызылынан бір дана алдым. Дәл осы видеода көріп тұрғандарыңыздай өте ұзын емес, өте қысқа кубиктеп тураудың да қажеті жоқ, бірақ ұзыншақ етіп туралған дұрыс. Тура осы видеодағыдай етіп, жіңішкелеу етіп пышақтың көмегімен турап алыңыздар. Уақытты көп қажет етпейді, өте дәмді болып шығады, ерекше болып шығады. Қоспалары да қолжетімді. Мен ас көктерден бақшамда соңғы уражайлардың бірі жусай және петрушка қосып жатырмын. Аздап қана қоссаңыздар жеткілікті. Өте көп ас көкті ұнататын кісілер көптеу қоссаңыздар да жарай береді. Және сәбіздің мен осылай бір данасын ғана алдым. Және бір ұзыншақ сәбізді үшке бөліп алдым да осылай үккіштен, яғни салатқа арналған, чимчи салатқа арналған өткізгішпен өткізіп алдым да үстінен күрішті бір ас қасықтай жеткілікті жақсылап бір жуып алғаннан соң, оны да сол қоспалардың үстіне сала қоямыз да үстінен осылай алдын ала мясорубкадан, яғни ет тартқыштан өткізілген етті қосатын боламыз. Менің бұл жерде етім 300-350 грамм шамасы. Дәміне қарай тұз, бұрыш қосамыз. Егер еттілеу жасаймын десеңіздер, көптеу жасап қоссаңыздар да болады, бірақ сочны болу үшін дәл соған салмасы сай болуы қажет. Егер етін көп, салмасы жаңағы көкөністерін аздау қылып жасап қоятын болсаңыздар, еттеріңіз тобарысып қатып қалуы мүмкін. Мінекей фаршымыз дайын. Келесі кезек бізде пісіру кезеңіне дайындау. Ол менде пергамент барағын дәл осылай алып, табама шақтап, жан жағынан кішірейтіп алдым, бүктеп. Сіздерде егер фольга болатын болса, фольгамен төсесеңіздер де болады. Мен екі түрлі қылып жасадым. Сіздерге біреуін ғана көрсетіп жатырмын. Екі табамен жасадым. Біреуін пергамент төсеп, біреуін фольгамен. Мінекей фольгамызды төсеп алдық. Енді басты қоспаның бірі, ол бізде орам жапырақ. Мінекей орам жапырағымызда келіп қалды. Өздеріңізге ұнаған пішімде, мен дөңгелек пішімді алдым. Өте үлкен емес, өте майда емес, қалыңдығы 2,5-3 сантиметр етіп турап алыңыздар. Орам жапырақтарды алдын ала сыртын ашып, жуып алған міндетті түрде қажет болады. Мінекей бөліп алған бөліктеріміздің екі бетінде кезек-кезек тұзбен аздап дәміне қарай бұрыш сеуіп,
сочный, майлы, әдемі болып пісу үшін бетіне жай ғана майды тамызып қана қоясыздар. Дәл осы видеода көріп тұрғандарыңыздай мінекей мен жай ғана аздап қана құйдым. Пергамент қағазын ешқандай майлаудың қажеті жоқ. Біріңкетін табаңызға сыйғанынша орналастырып алыңыздар. Дәл осылай. Мінекей менің табама бар жоғы 4 дана және кішірек кусогынан 5-ші бөлігінде салдым. Алдын ала дайындап алған салмамызды дәл осы алақанымызбен дөңгелек етіп, капуста яғни орам жапырақтың бетін жабатындай етіп дайындап аламыз. Барлығын осы әдіспен қойып орналастырамыз да пешімізді алдын ала қыздырып қоямыз. 170-180 градуста болуы қажет. Егер қызанақтарыңыз болып жатса, төбесінен бір тілімнен қойсаңыздар тіпті керемет болады. Бетін міндетті түрде осылай орап қойыңыздар, немесе кеуіп құрғақ болып пісетін болады. Беті жауып пісірілген голубцы өте сочный, жұмсақ болып пісетін болады. Дәл осы әдіспен жасап көріңіздер. Комментарий бөліміне өз ойларыңызды жаза кетіңіздер. Сіздермен бірге болған мен Гүлдана Сауқымбаева. Келесі рецепттерде кездескенше сау болыңыздар.